жұмыс барысында түрлі төтенше жағдайға тап болатын мамандық иелері жыл сайын 10 мыңнан астам адамның өмірін аман сақтап қалады екен. Өз бастарын қауіп-қатерге тіккен бүгінгі күннің батырлары жетерлік. Құтқарушылар үшін Шығыс Қазақстан облысы еліміздегі ең күрделі өңірлердің бірі. Өйткені мұндағы төтенше жағдайлар қызметінде арқаны кеңге салып, жайбарақат жүретін ешбір кезең жоқ. Қыста қар ұйтқыған ақпуран, көктемде су тасқыны, жазда шомылу маусымы, ал күзде тау тас пен орман тоғайда жоғалып кеткен адамдарды іздестіру операциясына жұмылдырылады. Өңірде күн сайын 1700 құтқарушы қызмет атқарады. Олардың барлығы да алдыңғы шепте жүрген азаматтар. Өйткені табиғат апаты қателікті кешірмейді. Биылғы 9 айдың ішінде 460 шақыртуға бардық. Соның 108-і құтқару операциясы. Бұл жұмыстар бір күннен 10 шақты күнге дейін жалғасады.